Монголия шекарасынан өткеннен кейін бірінші табан тіреген жеріміз Ақкөл ауылы болды. Ақкөл арқылы біз Монголиядағы қазақ ауылдарының тұрмысымен танысқандай болдық. Бұл жақтағылардың барлығы үйлерінің алдына осылай киіз үй тігіп қояды екен. Жазғы уақытта жартылай үйде, жартылай киіз үйде өмір сүреді. Біздің алды су болып, үйлер шатырсыз болғандықтан су өтіп біраз әуреге түсіріпті. Ай, қадайым деп қолымды қанатып алды. Ассалаумағалейкум достар, біз қазір Ақкөл деген ауылдамыз. Осы Монголия мен шекарадағы ауыл. Бұл шекараға өте жақын жерде орналасқан. Өздеріңіз жақсы білетін ақын Айжан Тәбәрәк қызының туған ауылы. Біз қазір сондамыз. Енді мен негізінен Монголияға келген кезде ауыл тұрмысымен, қырдағы қазақтардың тұрмысымен, содан қала қазақтардың тұрмысымен танысқым келген. Одан кейін әрине монголдардың да тұрмысымен енді реті келіп жатса, алда көреміз. Міне біз қазір енді ауылдың тұрмысымен танысып боламыз. Негізінен байқағаным, бұл жақта өздерінің тұрғын үйлері болады екен да, және жазда есіктерінің алдына киіз үй, біздің жақта қазақ үй деп атайды, сол қазақ үйді тігіп қояды екен. Міне сондай бір көрініс үйінің алдына, мына үйінің алдына қазір киіз үйді тігіп жатыр. Мен жаңа ғана уық қадап үйрендім. Сіздердің көз алдыларыңызда қазір сол уықты қадап көрсетем, қалай қадайтын. Ортаға емес па? Кезінде бізде осындай үйлерде тұрып едік. Әр қазақ уықты қалай қадауды білетін еді. Ал бүгінде біздерге бәрі таңсық. Монголия қазақтарының көптеген салт дәстүрімізді, бір кездегі тұрмыс тіршілігімізді бүгінге дейін сақтап отырғаны қандай жақсы. Кітаптан оқығанымызды ең болмағанда осылай көзбен көруге мүмкіндік бар. Бұл кісілердің киіз үйді кештетіп тігіп жату себебін сұрап едім, ағылшын туристерінің келетінін айтты. Бұл үйді соларға арнап тігіп жатқан көрінеді. Ал жаңа маған уық қадауды үйреткен жігіт оларға гид болып қызмет атқаратын көрінеді. Бұл уық өте ауыр, сондықтан әрең көтеріп жатырмын. Сосын маған тығудың өзі бір оңай емес, бұған да өнер керек екен. Жақсы шәкірт сияқтымын. Қысқасы, шаңырақ осылай көтеріліп, уық осылай қадалады екен. Тамырымыздан ажырамас үшін біздің де әрқайсымыздың үйімізде осындай бір-бір киіз үй болса ғой деп армандап кеттім. Біз де жазда есік алдына тігіп қойсақ, арман әрине. Кім білер, мүмкін болашақта орындалып та қалар. Бұл жақта ма? Үстіп отырамыз. Көші ойларыңыз да бар ғой, е? Қазақстанға демалып келіп жатсыңдар, қайда жүресің? Ақкөлде өмірімде бір рет ешкі сауып көрдім. Бұлай көгендеп қойып сау маған да қызық көрінді. Негізінен Ақкөл ауылының тұрғындары көбінесе ешкіні сүтін пайдаланады екен. Осылай көгендеп қойып сауады. Міне бізде сауып көріп жатырмыз. Алғаш рет осы ешкінің сүтінің негізінен шайға да, айран құйытуға да, сонымен қатар басқа да басқа тамақтың барлық түріне осы ешкінің сүтін қолданады. Және ең қызығы, мына қара ешкіге қарағанда ақ ешкінің сүті, бұл жерде бір ақ ешкі тұр, соның сүті ем болып есептеледі екен. Және кальций да көп дейді. Сосын бұрын қазақтарда жаңа туған балаға егер анасынан сүт шықпаса, басқалай жағдай болса, осы ешкінің сүтін бергенін барлығымыз білеміз. Мынау міне екі ешкіден шыққан сүт. Мына жерде бірнеше ешкі бар, сонда шамамен мына ыдыс толады енді. Міне жаңа ғана мына ақ ешкінің сүтін сауып алдық. Сауып алып, оны осы үйдің балаларына қазір ішкіземіз. Бұл енді бұл сүтті, жаңа сауылған сүтті ішудің бір жағынан несі пайдасы иммунитетке өте пайдалы болса, екіншіден бұның өкпесі таза болады. Жұрттан қалмайын деп, ақ ешкінің шикі сүтін мен де ішіп көрдім. Өте дәмдеген. Ақкөл ауылына келіп, тамаша демалыс өткізіп жатырмыз. Келесі видеомда монголдардың ауылына қалай қонақ болғанымды, олардан қалай сұхбат алғанымды тамашалайтын боласыздар.